бұра бол, аздап мұрның қиыс болса да сәлемің тұра бол. Сәлем деген сөз анасы қадірлі тойшыл қауым алдарыңызға шыққан өнерпаз балаға бір минут қараңызшы. Мен деген іргелі сіргелі тұтанбалы Жаңабайдан тараған. Бүгін Елібай елінде болып жатқан тойды жүйелі түрде басқарсам деп келіп тұрған серік балдарыңызбен боламын. Мына сіздерменен менің мақсатым ортақ. Қарақожаевтар әулетіндегі тойды жақсы есте қаларлықтай өткізу. Әйтеуір Шымкентте простой тамада болғаннан кейін бірінші шапалақты маған құрып қойсаңыздар мәз боламын. Тойларыңыз құтты болсын ағайын. Әрине қадірлі ағайындар, қайда барсаң да таразыны тең сақтау керек. Сол себептен бүгінгі киелі қасқыр төгілдің төріне шығып ханның кейпіне еніп отырған құдаларды қарыз салу керек. Ендеше сыр өңірі, жыр өңірі, құстың қанаты талатын қазақ даласының тұңғыш астанасы, Қызылордадан келіп отырған қадірлі құрметті әлім елінің туын тік ұстаған бақыт құдамыз бен Фатима құдағиымыз бастап келіп отырған қалауы түспеген жаңа құда құдағиларға Шымкентте болмаған шапала құрыңыздар. Әрине қонағың келсе құт деген, келген қонақты атаңдайды күт деген, келген қонақтың алдына дастархан жайып, батаз деген бүгінгі той иесі әрине Алмаз ағамыз менен Рабиға шекеміздің салты қандай мықты екен деп аздап толқып тұрған той иелеріне де шапала құрып қойыңыздар. Әрине қадірлі ағайындар әдептен озбайын, енді рұқсат етсеңіздер кітаптан жаттағанды судыратпайын. Бүгінгі тойдың өзеннің айқара ашайын, бір-біріне керемет жарасып тұрған, екі өзеннің арнасындай бір-біріне тоғысқан, қос аққуға ұқсаған біз енді сахнаның төріне жас жұбайларды шақырамын. Бүгінгі тойымыз жақсы жаңалықтың жаршысы болсын, жаңалық болсын деген ниетпенен әуелі тойымыздың төріне жас жұбайлардың қыз жолдасы менен күйеу жолдасы той төріне енді. Ендеше қызықты тамашалайық, мәртебелі меймандар шапала құрайық, жас жұбайлар келе жатыр.